Көкшетау қаласының мерейтойына орай «Шаттық таңым Көкшетау» атты концерт өтті. Онда жергілікті орындаушылармен қатар Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Бисара Мәкенова да өнер көрсетті. Бұқпа тауының етегі мен Қопа көлінің жағалауында орналасқан Көкшетау жайлы ғасырлар бойы жырлар айтылып, талай аңыз әңгімелер жазылды. Көкшетау қала мәртебесіне ресми түрде 1895 жылы ие болды. Бастапқыда 5000 тұрғын болған. Туған өлкемізде осы күнге дейін киелі Көкше жері, жер жоқтығы Көкшетау, аңызға айналған Көкшетау деп айтып келеді. Қазақ поэзиясының ұлы композиторлары мен классиктері Сәкен Сейфуллин, Ақан Серінің шығармаларында көрініс тапқан Көкшетау тақырыбы туралы бөлек әңгіме қозғауға тұрарлық Біржан Сал, Күлеп Рай, Көкен Шәкеев, Төлеген Қажыбай сияқты өлкеміздің даңқын асқақтатып жүрген бір туралы тұлғаларымыз да көп. Қазір енді солардың ізін басып келе жатқан жас ақындарымыз бар. Жалпы Көкшетаудың сұлулығын жырламаған ақын кемде кем. Солардың бірі Қуаныш Оспан. Ол өзінің «Бәтен балуан» поэмасында Көкшетаудың, Бурабайдың әсем жерлерін суреттеді. Кешегі Сәкен серлерден бастап, Мағжандардан бастап, бүгінге дейін қаншама ақын композиторлар өздерінің жырларына арқау еткен қасиетті Көкшетау. Осында концертте біздің де бір өлеңіміздің тұсауы кесілгелі отыр, яғни өлең болғанда композиторлардың жазған әнінен кейін соның сахнада бірінші орындалуы деп жатыр. «Бәтен балуан» деген поэма жазылған, соның кіріспе бөлімін композиторлар ән қылған екен, соның бүгін сахнада тұсаукесері. Болашақта да талай Көкшетау туралы, Көкшетаудың топырағы туралы, туған жер туралы, туған ел туралы қаншама әндердің тууына осындай бір кештердің себеп болатыны белгілі. Сондықтан барша ақындарға, барша композиторларға сәттілік тілейміз. Алдағы уақытта да керемет туындылармен елді қуанта береді деп ойлаймыз. Ұйымдастырушыларға көптен көп рахмет. Концерт ұйымдастырушылары көрермендерге туған жерге деген сүйіспеншілікке толы ұмытылмас кеш сыйлады. Лаура Дәулетбек, Медет Қайыркенов, Көкше ақпарат.